Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Армысыздар, құрметті көрермендер. Өздеріңізбен бірге ұлттық құндылықтарымыздан сыр шертетін ізгілік мектебі бағдарламасы. Жалпы қазақтың әрбір даналығы оның мәдениетінен сыр шертеді. Қазақ бабамыздың әдет-ғұрпы ислам дінімен біте қайнасып жатыр. Сондықтан да қазақ бабамыз көрші ақысы тәңір ақысы деп көршінің мәртебесін жоғары қойған. Себебі пайғамбарымыз Мұхаммед оған Алланың игілігімен сәлем болсын, иманды адам көршісі аш отырып, тоя аш жемейді деп жеткізген Бұхариден жеткен хадисінде. Сондықтан да бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы көршісі татудың көңілі тыныш деген мақалдың төңірегінде өрбімек. Студия қонақтарымен таныстырар болсам, Алматы қаласы қажылар қауымдастығының төрайымы Балапан қажы Айтбайқызы және де баршаңызға танымал журналист қыздарыңыз Ләйла Молдабекқызы. Студиямызға қош келіпсіздер. Ал жалпы Балапан апа, біздің қазақ көршісі татудың көңілі тыныш деп көрші ақысын қашанда жоғары қойған, тіпті алыстағы ағайыннан жақындағы көрші артық деп бауырларынан да артық көріп жатады. Бұның сыры неде деп ойлайсыздар жалпы? Бисмилля рахман рахим. Бұл біздің атам қазақ көршісін өте керемет құрметтеген, сыйлаған. Өйткені біздің қазақта мынау көрші, өзің жаңа айтып кетіп отырсың ғой балам, өзі тоқ отырып көрші аш отырса, ол адам бізден емес деген. Біздің әрбір сөзіміз пайғамбарымыз хадисіне келіп тіреледі. Біздің қазақ атам айтқан, ағайыны атас қонса, ауылдасың тайосын дейді. Неге десеңіз, қиналған кезде де, қуанышыңда да, ренішіңде де, қандай жағдай болса да алдын бастап көрші біледі. Мынау көршімен араласып отырған мынау басқа ұлттардың адамдар бар, кейбіреулер мысалы үшін өз үйінде отырып, қайтыс боп кетсе де, ауырып қалса да, білмей бір 4-5 күннен кейін не айтпесем, өлген өлігінің үйі шыққан кезде, не айтпесем бір хабар бір жақтан келген кезде есігін ашса, ол кісі хабарсыз ішінде қайтып кетіп жатады өтінеға. Бұл біздің мұсылманға жат қылық. Біздің мұсылманда көршіменен таңертең бірін-бірі аман есен жақсы жатып жайыл тұрдың ба деген. Кешке таман қайырлы кештеп бірін-біріне сәлемдесіп отырған. Бірақ енді өкінішке орай қазір халқымыздың көбісі мына қалада, әсіресе Алматыда, мен өзім енді 50 жылдай болды, Алматыда көп қабатты үйде тұрамыз дағыны, көп көршімізді көре алмаймыз. Бірақ көрген көршілеріміз, өзіміздің қатысқан көршілеріміз бәрі жақсы, шүкір әлхамдулилла қатысып тұрамыз көршілерімізбенен. Бәрекелді. Ал Ләйла әпке сөз төркін өзіңізде. Мен енді әкемді мысалға келтірейін. Қанша деген әке шешеміз көп араласады көршілермен. Әкемді келтірер болсам, әкем айтатын, көршінің ақысы қиын деп. Былай өзім зерделеп көрсем, расында да мысалға бізде сөз бар, иә, қазақ халқында сөз бар. Көршіні Құдай қосады деп. Былай ол сөздің төркініне былай бойлайтын болсақ, бала кезімізден бәріміз көріп өстік мысалға. Ерулікке шақырып жатады, иә, көрші. Көшіп келіп жатса. Одан қалса, қоныс тойларында тойлап жататын сол, себебі көршілермен жақынырақ араласу үшін, танысу үшін. Қазақ жаға апамыз жаңаны айтып кетті ғой, қай бір жақсылығы болсын, қандай бір жағдай болмасын, ең бірінші барып көршімізге барып жүгінеміз, көршімізге барып жүгіреміз. Балаға қарау керек болса да, біз өзіміз бір тәуірет әкешеміз жағы жұмыстармен шұғыл түрде бір жаққа кетіп бара жатқан кезде бізді көршілеріне тастап кететін, болмаса басқа көршілеріміз бізге жас балаларын тастап кететін. Сол сияқты мен енді әкемнен, анамнан көріп өскенім сол, көршілермен өзі тату тәтті болдық, әлде тату тәттіміз. Қазір әкешем ауылдан бері қалаға көшіп келсе де, мен өзім бір таңғаларлы жай, мысалға Қаскелен қаласына көшіп келдік, ол жерде көріп, көріп, енді қазағымыз бар, әртүрлі халықтар тұрады. Соған қарамастан бір-бірімен әлі бүгінге дейін араласпаған кісілер қазір енді ең бірінші Алланың арқасында, одан кейін әкем арқасында араласып жүр. Мысалға көшкенімізге 2 жыл болса да, кез келген айт мерекесі болсын, кез келген мерекелер болып жатқанда, тіпті қуаныштар болып жатқан кезде
көршілердің басын қосып, өзі барып танысып, сіз қайдансыз, еліңіз қандай, қайдан көшіп келдіңіз, мен осындай жерден көшіп келдім деп араласып жатады. Ал бүгінгі күні мына қаладағы жағдайды айтатын болса, мен ойлаймын, қаладағы кез келген адам, ол түбі ауылдан шыққан ғой, енді көбінесе, мысалға. Сондықтан жағы тәлім тәрбиеде көбінесе осыны насихаттау керек. Дініміз өркендеп келеді, Аллаға шүкір. Иманды жастарымыз көп. Сондықтан қазір пәтерде болса да бір-бірімен араласып жатар деген үлкен үмітіміз бар. Осы бағдарламаны алдында ғана апайымыз екеуміз әңгімелесе отыра соны ойладық та, енді бұрындар біз кеңес уақытында өмір сүргендіктен тек қана жаңа жыл кездерінде ғана жағы қазір қылқима дейді ғой, қылқымаларында шоқшиып тұрған көршілерін ғана көретінбіз. Ал енді иншалла қазір иманды жастарымыздың арқасында, осы тәрбиенің арқасында осы көрші ақысы да насихатталар деп ойлаймыз. Бәрекелді. Ал Балапан апа, жалпы өзіңіз көршілермен қалай тұрасыз? Пәленше көршім бар еді, түленше көршім бар еді деп ауыз толтырып мақтанарлықтай көршілеріңіз бар ма? Шүкір, әлхамдулилла, бар. Өзі мына қаладағы тұрғындардың бәрін бір-бір саяжайы болады, сосын мынау көпшілік жер тұратын пәтері болады. Ол жерде біздің еврей де, орыс та, ұйғыр да, қазақ та көршілерім бар. Бәрі шүкір, әлхамдулилла, жақсы. Наурыз болсын, мынандай той тұмалақ нәрсе болсын, бірін-бірімізбен қатысып араласып тұрамыз. Араласпайтындарымыз да бар, енді оларға да Алла есептап береді өздеріне. Саяжайда көршім бар, бәрі намазқан, бәріміз медреседе бірге оқыдық. Біреуде 7-8 адамнан намаз оқып, орысымда қазағымды ой апа-апа кеп қалдым деп сәлемдесіп, бір жапырақ шайымызды, нанымызды бөліп жеп, жаңа құрбандық болса бәріне бір түйірден болса бөліп бергім келіп тұрады. Бөліп беремін де, жаздағы жемісім болса мейлі қаралы бол, мейлі алма бол, груша бол, басқасы бәрі жоғын. Себет-себет деп жұрттың бәрі таратпаса, мен өзім көңілім көншімейді. Көршілерім бәрі өзімді солай шайына да шақырып тұрады, тамағына да шақырып тұрады, соғын басымызға да шақырып тұрады, шекеге де шақырып тұрады, омыртқаға да шақырып тұрады, шүкір әлқым, бәрі жақсы. Өз менің тегі негізім, әкем үлкен ұлағатты діни кісі еді. Осы төңкерістен бұрын Ташкенде Бұхара Мир Араб университетін бітірген екен, Ташкенде тұрып медресе тұрған. Сонда осы кісі айтып отыратын, көршіңе сен тамақты жей отырып, анау көрші ет жемей отырса, сен бізден емессің дейтін. Оның бәрін өзім 20 жылдан бері маған қарап, хадис шарифтен көріп отырмын. Әкем сол бәрін кітаптан көріп отырып айтады екен. Тамағыменен алаттағын көршілерге апарып беріп қоятын. Анау мейлі сүтіміз болсын, айранымыз болсын, үйіміздегі мейлі жүгері қауын қарбызымыз бәрін бөліп елге таратып жіберетін. Сөйтіп бұл дейтін. Сөйтсек, бұның бәрі пайғамбарымның саллаллаху алейхи ва саллям сүннәсі екен. Мен енді бұ дүниялық көршімді көре, о дүниялық көршім де болса екен деп өсегімді Алладан тілеймін. Осы өмірде де көршілеріміздің жақсы тұруға Алла нәсіп етсін, о дүниеде де көршілеріміздің жақсы болатынына Алла нәсіп етсін, бәрімізге Алланың жақсылығы берекесі келсін деп Алладан тілеймін, балалар. Бәрекелді. Жалпы сөзімізді осы жерден түйіндей тұрып, журналистер дайындаған сюжетке назар аударсын. Қамшының сабындай қысқа ғұмырда елмен тату тәтті тіршілік кешіп, жақсы көрші бола білудің өз үлкен сын. Көрші қонысы ортақ, етене араласып, күнделікті жүзбе-жүз кездесіп, аман саулық сұрасып жүретін кісілеріміз. Қазақ халқы көршіні құдай қосады дейді. Жаңа орынға көшіп келісімен ерулік беріп, қоныс тойын жасау дәстүрінде де ең әуелгі ниет көрші қолаңдармен танысу болған. Адам күні адаммен демекші, күнделікті өмірде әркім-ақ көршіні қажетсінеді. Өйткені басына бір іс туып, қинала қалғанда да, бір нәрсе қажет болғанда да ең алдымен көршілерден көмек сұрап жатамыз. Көршімен сыйластық елдің сыйластығын, көршімен татулық қоғамның татулығын ұқтыратындықтан, ислам діні көршімен жарасымды сыйластықта болуға шақырады. Көршімен жақсы тұру Алла Тағаланың әмірі. Бұл туралы қасиетті Құранда былай дейді: «Аллаға құлшылық қылыңдар, оған ешкімді серік қоспаңдар. Әке шешеге, туыстарға, жетімдерге, кедей кепшіктерге, жақын көршіге, алыс көршіге, жаныңдағы жолдасыңа, қаражаты таусылған жолаушыларға, қолдарыңа қарағандарға жақсылық жасаңдар. Алла дандайсыған тәкаппарларды жақсы көрмейді».
Байқағанымыздай, аятта құлшылық, ата-ана мен туыстарға жақсылық жасау секілді әр мұсылманға тиесілі жоғарғы міндеттердің қатарында көршінің де аталуы тегін емес. Бұл көрші ақысына көңіл бөлудің дінімізде үлкен рөл атқаратын ұқтыруда. Өйткені ол иманның беріктігі мен ізгі мұсылманшылықтан туады. Бұл турасында пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын. Көрші туралы Жәбірейіл періштенің кеңесті үйіп төккені сонша мен көршіні мұрагер етпесе екен деп ойға қалдым деген. Одан басқа көршілеріңмен көршілігіңді жақсарт, шынайы мұсылман боласын. Екі көршің бір уақытқа шақырған болса, алдымен ең жақынына бар, ал бір уақытқа басқа кездерде шақырылсан, онда бірінші болып шақырған көршіңе бар деген хадистер жақсы мұсылман болудың көршілікпен тығыз байланыстығын ұқтыруда. Жақсы көрші бола білу көңілдің әрін, тіршіліктің нәрін, өмірдің сәнін келтіріп, адам жанына шуақты сезім ұялатады. Айналадағы ел жұртпен жарасымды сыйластық өмір сүруге деген құштарлықты арттырады. Көп жағдайда жақсы көрші туыстан да артық саналған. Ата-бабаларымыз бұны алыс туыстан жақын көршің артық деп білдірген. Атың жаман болса, сатып құтыларсың, көршің жаман болса, қайтып құтыларсың деп, өмірлік тәжірибелерінде үй алмай тұрып, кіммен көрші болатынына мән берген. Дәл осы тұста жақсы көршіге қандай адам жатады деген сұрақ туындауы мүмкін. Оның жауабы көршілердің бір-біріне деген ыстық ықыласы мен көршілік ақысында. Жақсы көрші осы құқықтарға көңіл бөлген адам деуге болады. Кезінде халқымыздың терең мәнді, келісті әдемі салт-дәстүрі бар еді. Көршілер күнде ертемен бір-бірінің тықырын естіп, төбесін көрісімен дауыстап сәлемдесіп, қол берісіп амандасатын еді. Кеш құрымда күндізгі шаруаларын жайғасқан соң, үлкендер ауыл сыртында бас қосып, жаңалықтарын айтысып, осы күнгі айтқанда ақпарат алмасып, бір-біріне тұтас ауылға қатысты ертеңгі істерін келісетін, аз уақыттық болса да әңгіме дүкен, әзіл қалжыңдарына бір жасап қалатын еді. Кішкентай балалар да үлкендердің осы бір шүйіркелесулерін мерекедей көріп, мәз болып, араларында жүретін, көршіліктің жан марқайтар рухын жүректеріне тартып, кейін үлкейгенде соны өздері айнытпай қайталайтын еді. Алыстан ағайын, құда жекжат, құрметті қонақ келе қалғанда, немесе үй иелерінің бірі сапардан оралғанда, көршісі сәлем беріп шығатын. Отағасының өтінішімен қонақтармен бірге отырып, әңгімелесіп, өткен кеткенді айтысатын еді. Осының бәрі балаларға ел өмірі, тіл өнер туралы тарих мектебі, әдеп инабат тағылымы болып саналады. Ал қонақтар, сюжеттен тамашалағанымыздай, жалпы отбасындағы келінге көршімен тату болуды үйреткен дұрыс деп ойлайсыз ба? Келін үйінде болса біреудің қызы, екінші үйге келді, осы үйге келін болып келді. Осы үйдің жағдайы менен, осы үйдің ыңғайына еніп, отырған ата-ененің айтқан істеп отырса, ол келін ешқандай да жамандық көрмейді. Отбасында имандылық күшті болса, ол келін де тәртіпті болады. Имандылық таяз жерде, мен ол бірін-біріне сый құрмет болады деп айта алмаймын. Барлық нәрсе имандылыққа келеді балам. Өйткені жаңа өзім жаңа да айтып кеттім, әкемнің біздің имандылықты үйімізге үйіп отырған кезде, ішіп отқан тамағымыздың өзін жаңағы осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқандай айтып отқан хадисін тыңдап оқып отырсаң, әлгі қалған мұрагерліктің өзінде бір көршіге беретіндей болып отырасың ғой. Соны сол есептен алған кезде біздің қазағымызға, біздің ұлтымызға, біздің елімізге, біздің жұртымызға имандылық болса, барлық жоқ жақсы болады деп ойлаймын. Имандылық отбасынан тарайды деп отырмыз ғой. Өйткені мен мінекей 70-ге келіп отырмын, сол астындағы үйден мен имандылық алмасам, осы халге жетпес едім. Мен осы егемендік қалай келген кезде, мен ойлаған біздің қазағымыз, біздің еліміз, жұртымыз бәрі намазға бұрылады, бәрі ислами жолда жүреді, бәрі теп-тегіс, кәдімгі баяғы қалыпқа келеді деп есептеппін. Содан сол күннің есебінде өзімнің кішкентай кіші қызым намаз оқитын еді. Маған намаз үйретті 90 жылдарда. Намаз үйретті деп едім. Соны үйреніп жүріп, Аллаға мен сансыз шүкірлік жасаймын. Майда сүрелердің бәрін, аятул курси, Фатиха, Ихлас, Нас бәрі жоғын біліп, күнде айтып жүрген сүрелерім еді. Осының бәрі намазға керек екен. Сол намазға алдым да шықтым. Одан артымнан немерелерімді өзіммен бірге медресеге апардым. Медресені бітіргіздім. 12 жастан намазға үйреттім немерелерімді. Шүкір, қазір штатта оқиды, ол да намазын оқиды, оразасын ұстайды.
келін алдым, келінде намаз оқиды, ораза ұстайды. Кішкентай балам спортсмен, ол да намазын оқиды. Шүкір әлхамдулла дейм. Енді ана өзімнің қыздарым болса, оразасын ұстайды, осының жолында жүреді. Мені осы жолға әуелі ғыдай өзіме комнатымды бәрін дайындап қойған. Қағбаға да жіберіп атқан солар, ислам жолында жүргізіп атқанда әуелі ғыдай солар. Алла оларға инсаф тауып бермесе, мен осында жолда жүрем деп айтпас едім. Әрбір үй отбасында имандылықты алса, біздің еліміз, жұртымыз Меккеден кейін болмаймыз деп ойлаймын. Мен Меккеге барғанда меккеліктердің байлығына, халқының сондай тыныш, бейбітшілігіне келе жатамыз, бір мәшіне мінеміз, бірін-бірі соғысып кетіп барады, сонда Аллаху акбар, Аллаху акбар деп жүре береді. Біреу мәшінеміз мұртын бұздың-ау, фарысында-ау демейді, тоқтамайды. Кете берді, бір мәшінеміз береді, жетіреді соғысты. Жетеуінде де жүре берді сөгенше. Сонда бұлардың жүрегімде сонда тұрғанда айттым, Алла, Алла, бұлар о бастан туды бітті, толмай тұрғанда, бала өмірге келмей тұрғанда, құрсаққа келген кезде бисмилламен біткен бала екен. Содан бұларда ислами, имани тәрбие күшті болғандықтан, бұларда байлықта, тәртіпте, имандылықта бәрі жоқ бұларда екен. Біздің Қазақстанның жері де бай, елі де бай, халқы да бай. Біз тек имандылығымыз таяз екен. Алла бәрімізді имандылыққа баруға Алла нәсіп етсін. Қазір өйткені мен мына үлкен мешітте өзім жамағатымын. Мен өте разымын жастарға. Көп адам айтады, жастар ондай, жастар мұндай деп. Мүмкін бар шығар енді бір жалаңға жүретін бірлі жарымды қыздарымыз бар. Оларға да айтатынымыз сөзіміз бар. Бірақ мешітке келген кезде сіз көрсеңіз, іші толып кеткен. Үш этажды мешіт оған сыймайды. Дала бұған сыймайды. Сонда біздің келешегіміз, қазағымыз, еліміз, мемлекетіміз Алла қаласа ислами мемлекет болады ғой деген ойдамын. Бәрекелді. Ал сәйлепке, өзіңіз қазақтың сымбатты арусыз, жалпы ислам, имандылық сіздің өміріңізде қандай орын алады? Енді менің өмірімдегі ең негізгі орын алады. Төрін алады десек те болады. Себебі бұл шүкір. Бәріміз негізінен бисмилланы естіп өскен баламын. Кішкентай кезімде әкешем намаз оқымаса да, бірақ жаңағы аталарымыз туралы, апаларымыз, әжелеріміз туралы еститінбіз. Одан кейін намаз оқымаса да, бірақ олардың бізге берген тәрбиесінің өзі ислами деп айталамын. Өсе келе өзіміз жаңағы дінімізді танып, альхамдулилла намаз оқып, иман жастардың қатарына қосылып, бірақ дегенмен біздің өмірімізде қазір келеңсіз жағдайлар көп болады, мысалға жұмыс орындарында дейік. Бұл біздің дініміздің жағы ең кереметтілігі басында мойындамай жүрген адамдардың өзін айналып алып келіп, сол дінге алып келеді. Өйткені мен өзім жағы өмірімде сондай мысалдар болды, соны өзім көрдім. Мысалға жұмыста да басында наразылық туғызған адамдарымыз кейіннен өздері келіп намазға намаз оқыды. Одан кейін альхамдулилла осындай жағы айтады ғой, сен сөзіңмен емес ісіңмен көрсет деп. Мақтанғаным емес, альхамдулилла бауырларым, кіші бауырларым, мүмкін орыстардың, немістердің арасында өскенбіз біз негізі. Бірақ соған қарамастан олар да қазір имандылыққа бет бұрып намаз оқыды. Иә, альхамдулилла. Сондықтан ең бастысы біздің өміріміздегі әрине ислам деп ойлаймын. Осы ислам дініміздің арқасында, имандылықтың арқасында біз көптеген жетістіктерге жетіп, берекелі өмір сүріп жатырмыз. Жағы студент сіңілім болсын, осы ақы төленбей қалып, мен айтамын, ең бірінші Аллах тағалаға дұға етемін. Сонымен мен айтамын, жағы дұғаның қабыл болатын кездерін оларға түсіндіріп айтамын ғой. Соны айтады ғой, өткен жылы енді бірнеше рет ондай болып та айтады. Расында да бізге Аллах тағаладан басқа ешкім көмектеспейді екен деп олар өздері де мойындайды да, соған қуанасың. Сондықтан асыл дінімізден артық бұл өмірде ешнәрсе жоқ деп ойлаймын. Бәрекелді, дін бұл өмір дейсіз ғой біздің. Бәрекелді, сөз соңында апа өзіңіздің балаларыңызға, немереңізге деген ақыл кеңестеріңізбен тілектеріңізді арнасаңыз. Ақылым не айтайын балалар, қазір ақыл жастан, асыл тастан дейді. Осы ислам жолында жүретін болса, жаңа айтып отырмын ғой, біз барлық алатын асудан да асамыз, алатынымызды аламыз. Алла бұйыртса, артымыздағы бала шаға үрім-бұтақ зәузат ұрпағымызды ислами жолда жүруге Алла нәсіп етсін.
тек қана Алланың жақсылығында, берекесінде, дәулетінде, сәулетінде осы өмір сүруге біздің жастарға да, отбасыма да, сендерге де жақын жоқ, көрші қолаң, даладағы қайбана жүрген «Ля илаха илляллах Мухаммад расулуллах» деген ислами балалардың бәрін айтатын тілегім осы. Осы имандылыққа бет бұрып, тек қана осы Аллах тағаланы ақ жолында ғана береке тауып, өміріміздің мәнді де мағыналы болатынына басқалардың көзінің тезірек жетуіне тілесем. Амин. Амин. Сіздерге Алла разы болсын. Бағдарламамызға көмек көрсеткен үшін Нұр Отау сайтына және де Ақ Шымылдық той салонына алғысымызды білдіреміз. Біздің қазақ аталарымыз үй алмақ болсаң, көршіні сұрастыр, жер алмақ болсаң, суын қарастыр десе, тағы бірде көп олжаға батқын келсе, жақсы көршімен тату бол деген. Қашанда, қай кезде де болмасын, көршімен тату болыңыз. Есесіне көңіліңіз тыныш болар. Қашанда елімізде иманды, саналы ұрпақтар көбейе берсін деген ниетпен бүгінгі біздің бағдарламамызды тәмамдаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. توسل